ярко. Я закрываю веки, не помогает. Я кладу ладони на лицо. Жарко, я не могу напиться, мне не хватает. Я не могу проститься ни на миг. Перепутанные взгляды наши, ничего я не хочу менять. Около тебя мир зеленее, около тебя солнце теплее, около тебя я понимаю, что счастье. Құрбылар, үшінші бөлім. Маған неге айтпадың? Үтіктеп берер едім ғой. Қажеті жоқ, мен өзім. Өзің болсаң өзің. Өткен жолы маған екі қыр салып бергенсің. Ой. Онда өз заттарыңды өзің жуып, өзің үтікте. Шын мәнде, маған мұның қиын еместігін айтқым келген. Сен ылғида шалбар емес джинсы киетінсің. Шалбар үтіктеу – бұл бір өнер. Мен тіпті мектепте жүргенде мамама сенім артқан емесім. Егер мамаңа сенбесең, онда маған қайдан, әрине. Ал жалпы ең жақсысы, бұл генераторын сатып алу керек. Сатып алуға керек нәрсе қанша сен білесің бе? Бұға пісіргіш, манты пісіргіш. Негізінен мен ыдыс жуғыш машина алғым келеді. Настя, не мәселе? Тізімін жаса барамызды аламыз. Мен бірге сатып алуға баратындай сөйлейсің ғой тіпті. Болдың ба? Енді менің кезегім. Әке, сәлем. Қызым, келе ғой. Мен саған жақында ғана қоңырау шалғам. Солай ма? Үйге ме? Ал мен таңертеңнен бері қаладамын, сен ұялы телефоныма хабарлас. Мен сол баяғыша, үй телефонына. Ал сөйле, қалың қалай, не жаңалығың бар? Бәрі ойдағыдай. Өзің қалайсың, дәрілеріңді ішіп жүрсің бе? Шынымды айтсам, иә. Ал олардан қалай ғана құтыларсың? Ал мен көріп тұрмын, дәрігерлер кеңесіне құлақ аспайсың. Дәрі-дәрмектерің бұрынғы сол қозғалмаған күйі жатыр. Айнұр, уәде берем, бастайым. Әншен жұмысқа беріліп кеттім. Сон ойлауға мұрша жоқ. Әке, қандай жұмыс? Сен емдеу курсынан өтуің керек. Сен енді тынышталмассың. Апырау, менің жағдайым қазір өте жақсы. Мен үшін алаң болма. Одан да айтш, өз қалың қалай. Алан, омарлар немен айналысып жүр? Бәрі ойдағыдай. Омар әскерге баруға медкомиссиядан өтті. Кейінге қалдырғысы келмейді. Ештің әмес. Ойымды ма? Әскер деген баладан нағыз еркек жасап шығарады. Ал Алан немен айналысқысы келеді? Міне, сенімен сол туралы сөйлескім келген. Оның мақсаты шетелде оқу.
Ал онысы ақылы, Нұркен қарсы. Ал мен не істерімді білмейм. Меніңше, баланы қолдау керек. Ал Нұркенге мұның сән үшін емес екенін айт. Алаңнан түбінде адам шығады. Егер менен бірдеңе қажет болса, ешқандай мәселе жоқ. Сен алаң болмай ақ қой, әке. Ол мәселелердің бәрін өзім шешем. Ал саған ең бастысы ауырмау керек. Жарайды, ауырмайым, тұрсайын. Өзім де ауырғым келмейді. Шын. Жарайды, Настя, мен кеттім. Балаларды алып қайтасың, жақсы ма? Ал шалбарды не үшін үтіктедің? Ол ертенге. О, сіздің ертенге де жоспарыңыз бар ме? Ал мен кездейсоқ. Оның ішінде жоқпын ба? Настя, Толик екеуміз кездесіп, біраз істер шешуіміз қажет. Бүгін де ертеңгі. Іскер жігіт. Ал Настя үйде отырады, я үй шаруасындағы әйел. Тамақ істейді, кір жуады. Настя, қойсын. Немене Настя? Настяның Настя болғаны 30 жыл болды, жақында 31 жыл. Ал, ендеше ертең кешкісін киноға барайық. Өзіміздің бір фильм жүріп жатыр дейді. Аты есімде жоқ, бірақ керемет десе. Мен барғым келеді ғой, балаларды қайтеміз. Ата-анамызға барып тастайық. Жалпы сонда дүйсенбіге дейін болсыншы. Ал біз демалыс күндерін бірге өткіземіз. Жақсы. Бірақ сен айнып қалма, жарай ма? Жарайды. Тек балаларды мектептен алуды ұмытпайсың, жақсы ма? Ұмытпаймын. Кілтіңді алып кет. Жақсы. Сегіз, тоғыз, он. Дайынсың ба? Бір, екі. Үш, төрт. Қазір тағы бір ондықты қоссақ, жетіп қалар. Менің иығым ауырып тұр. Созып алдым ба немене? Менің де ауырмайтын жерім жоқ. Тізем де, шынтағым да. Мән бермей қой. Неге қиналасың? Зорықпай-ақ қойсаңшы. Алмаған жинақы болу керек. Айтпақшы, сен әрелефпен жұмыс істеуге тиіссің. Одан ары бұлшық етке бағдарлама жазамыз. Бұлшық ет маған қажет емес. Мені кәншейін қалпымды сақтап қалу үшін. Олай болмайды. Бодибилдинг бұл спорт. Мұнда толығымен берілу керек. Есесіне кейін әйелдердің бәрін естен тандырасың. Айтпақшы, қараш қандай көгершіндер. Мүмкін солармен бірге жүз бұттық қолдау. Олар саған күліп тұр ма? Жақ. Қазір аяқтаймын да соларға барам. Толя, жоламаш, күйеулері бар шығар. Сасақтарында жүзік жоқ. Кім біле? Ал оны 5 минуттан соң білеміз. Қане, сақтандыр мені. Эх, Толик, Толик. Айттым ғой, кәдімгі жаттығуға келген қыздар. Жарайды, Ұмыт. Бүгін сенбі ғой, мүмкін демалуға барармыз. Халық көңіл көтереді. Жоқ, мен үйіме барам. Шаршап тұрмын. Ал жақсы, ертең кездесеміз. Жоспарымызды дүйсенбіге дейін талқылап бітіруіміз керек. Ал керек болса, әлі ұмытпапсың. Жарайды, ертеңге дейін.
Сәлем. Сәлем, таныш. Балалар ұйықтап жатыр. Иә, сәлем, Әлия. Халың қалай? Төмендесің бе? Ал сені кім жеткізіп салды? Ал, көтеріл, келе ғой. Қош келдің. Сәлем. Сәлем, қызым. Халың қалай? Жақсы. Ал сендер қайда қыдырмақ едіңдер? Тауға, кәуап жеуге. Ал неге олармен бірге бармадың? Қаламайым, саған келуді шештім. Шай ішесің бе? Шуы болады. Бірақ шаймен беретін ештеңем жоқ. Мен үйде тамақтанбаймын ғой. Ештең емес, дүкенге өзім барып келе алам. Жоқ, сен одан да үйде отыр. Өзім тез барып келе қойын, жақсы ма? Жақсы, ал мен үй жинай тұрайын. Жақсы. Және мұна мұз кәмпиттерді. Жақсы. Қанша? 1525 теңге. Әлия, кел сөйлесейікші. Мен сенің сүйікті мұз кәмпиттерінді әкелдім. Ұста, ал бектіптегі жағдайын қалай? Кілең бестіктер. Ақылдым менің, жарайсың. Әке, ал сен екеміз қашан тауға барамыз? Келесі жексенбіде, уәде берем. Осы аптада бара алмаймын, жұмысым бастан асып жатыр. Сені қатты сағынып жүрмін. Мен де. Білесің бе? Бізге жиі кездесу керек шығар деп ойлаймын. Ал үй жинағаныңа көп рахмет, тазарып қалыпты. Саған жиі-жиі келіп жинап беріп тұрам. Жарай ма, әке? Жақсы. Әке, ал сенің біреуге үйленетін ойың жоқ па? Қызым, бұл сондай күрделі сұрақ және... Иә, бәрін түсінем. Сен бізге қарайламай-ақ қой. Олай деп кім айтты, мамаң ба? Әке, мен енді есейдім, білесің ғой. Мамамның бұған не қатысы бар? Ол маған не дейтінін білесің бе? Ал не дейді? Ол менің Ержанды әке дегенімді қалайды. Бірақ мен қаламайым. Ол маған қайдағы әке? Қызым, көңіліңді бұзбаш. Менің әкем бар. Менде сен барсың. Әлия, егер сен айтсаң, мен ешқашан үйленбеймін. Жоқ, қажет емес. Сен өз өміріңді ойлауын керек. Мамам сияқты өз сыңарыңды тап. Ал мен әйтеуір күн көрермін. Қызым, ау. Мен сені ешқашан жалғыз тастамайым. Айнур, монша, тамаша. Спа салоннан кем емес. Онда жақсы бопты. Мұны жасаған Нұркен мен ұғымар. Пешті тазалап, өзеннен таса келді. Иә, сезіліп тұр. Жеңілде малады екенсің. Иә, дұрыс айтасың. Менде Израильден әкелген тұз бар. Шолпан әкелді. Оны мен теріні қыру керек дейді.
гельмен араластырса, керемет. Қане көрсетші. Бұдан терің барқыттай болады. Менде көрейінші. Яде есіл үшін әкелдім ғой. Замира бұланғанға дейін бе, әлде кейін бе? Алмаған бұлану кезінде ұнайды. Солай ма? Қане көрсетші. Бірақ сен абайлап жақ, терің жұқа ғой, үлбіреп тұр. Я, қолар мұқият болу керек. Біздің үлпілдегіміз. Жәрәйт қыздар, қане, жүрек жалғандар. Міне үйдің үрімшігі көршіміз әкеп тұрады. Енді ғана грамдап салмақ тастап едім. Мінеке. Ештеңе етпейді, Мәдинаш. Аш қарынға булануға болмайды, денсаулыққа зиян. Қыздар, тұзбен тағы да бір рет буланып шығайықша. Ой, менің шамам жоқ, шаршап қалдым. Менде, одан да шай ішкенім жақсы. Замира? Кеттік, саған қалай қолданып көрсетейін. Бізді күтіңдер, бәрін тауысып қоймаңдар. Жақсы. Ал бүгінге қандай жоспарың бар? Жұмыстағы бір қызбен, Майрамен, дүкен араламақшымын. Солай. Солай ма? Ал егер уақытың болса, әкемізге кіріп шық. Меніңше ол ауырып жүр, тек ештеңе айтпайды. Жалпы оны ауруханаға жатқызуымызға жет, тексерілсін. Жақсы клиника табуымыз керек. Жарайды. Кешке кіріп шығам. Ал клиникаға қатысты оны да ойланайын. Ал өзіңше, біреуің бар ма? Кездесіп тұрасың ба? Ай, қойшысын. Жарайды, сенің ісің араласпай қояйын. Ал Карина қалай? Ой, я, ол тағда енесіне кетті. Енесі жайсыз адам екен. Білмеймін. Мен болсам, шыдай алмас едім. Ал Карина оның алдында өзін кінәлі дей сезінеді. Меніңше күйеуінің көңіліне қарап шыдап жүр. Дамир жақсы адам ғой. Ия. Ал мынау не? Қайдан көгертіп жүрсің? Жай әншейін, соғып алдым. Мән бермей ақ қой. Жазылып кетеді. Ой, қыздар, тұз деген тамаша екен. Моншаңа рахмет, Айнұр. Тамаша. Алыңыздар. Жол қалай, жақсы мекен? Жаман емес, таксимен келдік. Орныңа бар, өзім қиям. Әйелдің орны күйеуінің қасында. Мама, құя берсін. Әйелдердің ісіне кіріспе, олым. Қане шайыңды іш. Денсаулығыңыз қалай? Иә, жақсы болып қалдым. Кейде қан қысымы мазалайды. Әрине, жасымыз келді ғой. Сәлима сізге сәлем айтып жатыр. Жақында оның үйінде қонақта болдық. Естіген шығарсыз, оның қызы ұлды болды. Иә, білем. Оның қызы жақсы бала. Өте жақсы. Сәлиманың қазір үш немересі бар. Нағыз бақыт сол ғой. Тіл көзім тасқа. Сізге де көп немере тілейміз. Дамир мен Каринадан немере сүйесіз әлі Құдай қаласа. Олым маған немерені әлде қашан сыйлар еді ғой. Не маңызды екенін өзі шешсін. Анасының бақыты маңызды ма, әлде... Апа, әрине, солай талқылауға жатпай. Мен үшін ең бастысы сіздің бақытыңыз мен денсаулығыңыз, сол үшін бәрін жасаймын. Көрерміз. Солай шығар деген үмітім бар. Мұнда кірейікші. Қанеке? Иә, бай салды адам. Онымен біздің ісіміз оңға басады деп ойлаймын. Саған әдеттік дей ме? Иә, сөзсіз. Бізге сөзсіз екі кофе және су. Рахмет. Ал? Қысқасы, инвестиция бойынша келісім өз күшінде. Келесі аптада бірінші транш болады. Онда дереу жер іздеу керек. Менің айтқаным болмайтын болды. Қалайша? Басқа жер жоқ. Қысқасы, бізге кемдегенде 5 гектар жер керек. Темір жолдың қасы тас жол өтетін шағын стансамен. Табамыз. Жерді бірден сатып аламыз ба, немесе басқа жолдары бар ма? Оны көре жатармыз. Ең бастысы табу. Табамыз деп ойлаймын, біреулер бар.
Айтыңызша, сіздерде қор-қор бар ма? Қажеті де жоқ соның, денсаулық керек. Қапшек кім келіп тұр? Мұны әлгі фитнестегілер ғой, шақырайықшы. Жақ қойсаң, не үшін? Аня, сәлем. Аня. Сәлем, жігіттер. Бізге қосылыңдар. Жар, жар, жар. Қазір таныстырам сені. Сәлем. Мен Анатолиймін, бұл Игорь. Танысып қойыңдар, менің құрбым Алина. Танысқаныма қуаныштымын. Отырыңдар. Рахмет. Ұялмаңдар, тапсырыс беріңдер, не қалайсыңдар? Біз кофе ішеміз. Ал досыңыз неге тұйық? Жоға, бәрі ойдағдай. Бұл салмақтылықтың аржағында өте нәзік жан бар. О, ал керек болса. Болды, қойсаңыз. Ол әзілдеп отыр. Қызық, сіз немен айналсасыз? Кешіріңіздер, дереу кетуім керек. Игорь, не болды? Ертең түсіндірермін. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Нәзік жан. Досыңыз қызық екен. Кофе ме? Тағы екі кофе әкеліңіз. Рахмет. Сонымен немен айналысасыздар? Жермен. Ириша, тұра тұр, қозғала берме, айтпесе түймелеріңді шатыстырып алармын. Ата, ал біз айналмалы әткен шетке барамыз ба? Егер алаң істеп тұрса барамыз. Қандай алаң? Жақын жерден балалар алаңы ашылған. Көп болды. Әткен шеттердің не бір түрі бар. Соған баруға жиналдық. Күн жылы бай, а? Балалар, ешқайда қашпаңдар. Аталарыңды тыңдаңдар, түсінікті ме? Жарайды, мама. Ал папам екеуіңнің істерің бар ма? Ісіміз бар, сондықтан мені ұятқа қалдырмаңдар. Дани күртеңнің түймесін ағытпа. Жарайды, мама. Жақсы, біз кеттік. Кешкі тамаққа дәл келеміз. Кеттік. Ал жүріңдер. Ал барыңдар. Барыңдар, көріскенше. Мама Галя 5 минуттан соң отты өшіру керек болады. Настюша, отырш. Отыр, демал. Жоқ, мен жиналайын. Егер қазір келіп қалу керек. Сонымен кешкі тамақты әзірлеп қойдым, сіз оларды тамақтандырасыз, ал таңертең шай, печенье, олар бәрібір мектепке тамақтанады. Алаң болма дейім. Өз туыстарың қалай, мамаң аман есен бе? Мамам жаман емес, жазда бізге келуге уәде берген еді. Ал ағаң қалай, оның бір бизнесі бар дедің ғой. Ағам бір жолдасымен бірігіп, ол да орыс автосервис ашыпты. Жұмыс істеп жатыр, балалар мектепте. Бәрі ойдағыдай. Бәрібір мамама аса ұнамайды, қайтып келгісі келеді. Иә, ол түсінікті ғой. Осында қаншама жыл тұрып шетелге көшу деген. Жастарға оңай ғой, ал егде адамға қиындау. Жарайды, келсін бізге. Бірге тосап қайнатып көкөніс тұздаймыз. Атаң биылғы жылы таңғұрайды, құлпынайды, бәрі болады дейді. Сондықтан бәрі болады. Тамаша, тезірек жаз болса екен онда. Жарайды, мен кеттім. Жүре бер, Настюша. Есікті жабасыз ғой, әрине. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалдарыңыз қалай? Тамаша, тамаша. Өзің қалайсың? Рахмет, бәрі жақсы. Сіздің денсаулығыңыз. Сіздің денсаулығыңыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Бастығыңыз өте маңызды, әрі қажетті іс бастаған екен. Оны толық құптаймыз. Мен сізбен келісемін. Ал жақсы, кеш көңілдетсін. Сәлем. Сәлем, Анель. Костюмің өте жақсы екен, саған керемет жарасады. Рахмет. Ал неге көңіл күйің жоқ? Әкемнің тағы да әлгі әйелмен қонақтарға қалай шығатынын елестетіп отырмын. Ол өзін мұнда қожайын әйелдей сезінеді. Соған қарай алмайм. Ал, мен саған тіпті не айтарымды да білмеймін. Ал мүмкін, мүмкін бір жерге барып отырармыз. Осыларды қойш. Мен тап осылай кетіп қала алмаймын. Жұмыстамын ғой. Ал сенің әкең үшін бүгінгі кеш өте маңызды ғой. Ол сенің осында өз достарының арасында болғаныңды қалар еді. Қайырлы кеш, достар. Сендерді осында өз үйімді көріп отырғаныма өте қуаныштымын. Осы күні менің қасымнан табылғандарыңызға мың да бір рахмет. Ең бағалы байлық адам ресурсының дамуына шама-шарқынша үлес қосу. Еліміздің әрбір азаматының парызы деп санаймын. Менің
Ашқан қорым жастарға өз елімізден немесе шетелдерден алдыңғы қатарлы білім алуға көмектесетін болады. Сәлеметсіз бе, Андрей? Сәлеметсіз бе, шақырғаныңызға рахмет. Жақынырақ бірақшы. Барайық. Жұбайыммен танысасыз ба? Әрине, өте қуаныштымын. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, Инара, қалыңыз қалай? Рахмет, жақсымын. Түсінік. Бизнесіңіз қалай? Сізбен әлі де сөйлесеріміз. Сәлем, әке. Келгеніңе рахмет. Қуаныштымын. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Осында болатырыңдар, айтпесе, Анел, бұл жерде ешкім танымайды. Жақсы, мен барайын. Тағы да шаман келсе, мүмкіндігінше Хасанмен әңгімелес. Жақсы ма? Оның мұндай бақытты сәтін өте сирек көрем. Міне, көрдің ғой. Ал сен мұңаясың. Арсен, қане, бастық үшін бір рет көтерсе қайтеді, а? Жақсы. Анел, кейінірек келемін. Жақсы. Мұны қой. Қане, қуаныш қалиылы үшін. Игілікті іс бастаған екен. Иә, қане, сол үшін. Тыңдаш, сенен ылғи да сұрағым келеді. Өз арамызда қалсын. Ал сен неге Әнелмен жақынырақ араласпайсың? Бастық та сені бағалайды емес пе? Жоға. Бұл мүмкін емес. Бекер, бекер. Ол саған сонда қиылып қарайды. Және бизнес үшін де жақсы сүйеніш болар еді. Сенің орныңда болсам, ойланар едім. Хасен, бұл тақырыпқа сөйлескім келмейді. Менің басқа жоспарларым бар. Жоға, әншейін айтам ғой, ұмыт. Қане, алып қояқ. Бер қара, бұрт ұйғаның жетер енді. Саған не болды? Әзілдесетін шамам жоқ. Ал не боп қалды? Ал сен мамаңның не айтқанын байқаған жоқсың ба? Әлде естіген жоқсың ба? Айтшы. Не айтқың келеді? Бұл тым шектен шыққандық, Дамир. Достардың көзінше, біз екеуміз ажырастық дегенді анық сездірді ғой. Тыңда. Ол оны меңзеген жоқ. Ол ондайды айтуы мүмкін емес еді. Не басқан нәрсе? Дәл сон айтты. Иә, түсінем. Бәрі менің кесірім. Бірақ ол мұны сен бір шешімге келсін деп әдейі істейді. Ол өзі сенің орның әлде қашан шешіп қойса да. Өтінем. Оған жала жаппыш. Бұл сен екеуміздің ісіміз, және оны өзіміз шешеміз. Онда неге оған солай деп айтпайсың? Неге мен оның әрбір қорлап кемсітуіне төзуге тиіспін? Егер білгің келсе, мен оған мұны үнемі айтам. Жоқ. Бұдан ары бұлай болмауы тиіс. Бұл дұрыс емес. Ал дұрыс емес жақсы. Сонда ары қарай не істемек ойың бар? Білмеймін. Білмейсің. Ендеше не үшін осының бәрін маған айтып салдың? Өтінем, ендігі ары бұлай істемеш. Әрберден кейін, саған 6 жылда бірінші рет айтып отырмын. Жарайды, қысқасы, кейін сөйлесекші. Шаршадым. Кеттім, шаруаларыма барып қайтайын. Алло, мама. Сәлем. Халың қалай? Жоқ, бәрі жақсы. Мама, сен қашан келесің?
Нұрке, бұл заттар бала кезден есімде. Мамам шаңын сүртуге мәжбір ететін. Әбден бәрін жарқыратып сүрткенше, үйден шығармайтын. Иә. Менің де есімде. Бұғындарым мүлді икемге келмейді. Күнім ау, ана о дәрілерді бере салшы. Мұнан ма? Иә. О, рахмет. Шетін кезім болды. Жұмысын қалай? Ой, жұмысты бәрі өте жақсы әке. Жақында жаңа кеңсеге көштік. Қазір әлде қайда жайлы. Жақсы екен. Қараңғы түсіп кетті ғой. Бәлкім, ертеңге дейін қаларсың? Жоға, ешқандай қорқынышты емес. Қазір такси шақырам, 2 минутта жетіп келеді. Ертең дүйсенбі ғой. Әлі дайындалуым керек дегендей. Оны ұмытып кетіппін ғой. Зейнетке шыққан адам ондай нәрселерге мән бермейді екен. Ал сенің кітабың қалай, әке? Жұмыс істеп жатырсың ба? Иә. Баспагерлермен келісім шартым бар. Иә, ал не туралы болады? 30-шы жылдар туралы. Күрделі тақырып. Бірақ оқуға қызықты болады. Тыңдашы, Мәдина, алан оқуын жалғастырғысы келеді деп естідім. Менің түсінуімше, мәселе оқудың ақысына тіреліп тұрған сияқты. Айнұр бірдеңені жасыратын тәрізді ғой. Иә, естігенмін. Айнұрдың өзінде, мінезінде білесің ғой. Иә, қазіргі заман басқа. Бұрын менің мүмкіндігім көп болатын. Бірақ іштен емес. Бәрі шешілет деп ойлаймын. Мен де солай ойлайым. Жарайды, әке, мен кетейін. Саған бірдеңе керек емес пе? Жо-жоқ, маған ештеңе қажет емес. Ертең үй қызметшісі келеді, бәрін сол әкеледі ғой. Бара ғой. Жақсында. Сейчас я вам поправлю загончик. Невероятная и непридуманная история. Хочу, чтобы у детей было яркое детство. И ради этого в стадо к зебрам уйдешь. И всего две. Сәлем. Сәлем. Өкпелегенің дұғыш. Ал мен өкпелегенім жоқ. Ендеше кешір мен. Кешір. Мен бірденге ойластырармын. Ал несіне кешірем? Сен кінәлі емессің. Кінәлі менмін ғой. Жоқ, өзіңді кінәлаудың қажеті жоқ. Айтпақшы, ертең дәрігерге баратынымызды ұмытпаған шығарсың. Қабылдауға бірге. Иә, есімде. Ертең менің бос күнім. Сен сыра, шарап ішкен жоқсың ғой, иә? Бәлкім қан тапсыруға тура келер. Сен менен қайсы бір маскүнем жасағың келеді, келісіп едік қой. Мен өте сирек ішемін, сосын көлік айдаймын ғой. Ал жақсы, рас, бәрі ойдақтай. Солай ма? Онда тамаша, ауыстырайық ба? Жарайды. Thank you.
Я? Алло? Тыңдап тұрмын. Сәлем. Неге сонша кеш? Есіктің алдында? Сәлем. Фу, бұрқырап тұр ғой. Сен не, ішіп алғансың ба? Бастық іс шара өткізді. Онда үйіңе бар да ұйықта. Мадина. Расымен көрмей жүрсің бе? Кейін сөйлесейікші. Үйіңе қайт, ұйықтап демал. Мадина, Мадина. Мүмкін жалғыз мүсәпірді кіргізерсің? Жоқ. Фильмді қазақ тіліне аударған Хабар агенттігі 2013 жыл. Жарко, я не могу напиться, мне не хватает, я не могу проститься.